Ақпанның ақтүтек боранына Ақтөбе дайын болмай шықты. Қала қар құрсауында қалды. Жалпы бұл қыс басталғалы жолдар мен тротуарларды күтіп ұстауды міндетіне алған мердігер компаниялардың ісі оңбап еді. Кеше күні бойы жауған қарды да аршуға жұмысшылар мен техникалар қас қарайғанда кіріскен. Кеше сағат 22:00-ден басталып, қазіргі таңға дейін жұмыстар атқарылды, жұмыстар тоқтатылған жоқ, және жұмыстар жалғасуда. Толығымен жол жүріс бөлін қамтамасыз ету мақсатында бұл жұмыстар өз жалғасын табатын болады. Сонымен қоса қазіргі таңда жаяу жүргінші жолдарында тазарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұда енді оларда кешегі сол түнгі уақыт мезгілде басталып, қазіргі уақытқа дейін де жүргізілуде. Биыл жыл бойы жолдар мен тротуарларды күтіп ұстауға бюджеттен 400 миллион теңге қаржы бөлінді. Оны жолға жауапты 7 мердігер және тротуарлардың тазалығымен айналысатын 8 компания жаратып жатыр. Руслан Төреғали қарашуға 100-ден аса арнайы техника жұмылдырылды деді. Ал аяқ жолды 276 жұмысшы 20 техника көмегімен тазартып жатыр екен. Онымен бұл күштер орталық даңғылдардан артылып жатқан жоқ секілді. Біздер Абыл Хайырхан міне қазір даңғылын тазартып жатыр. Бұл даңғылды біз түнде 3 рет тазартқан болатынбыз. Бірақ көрдіңіз бе, қар жауып тұр, қайтадан тазартып жатыр. Жалпы бұл орталық көшелер ғана емес, қосалқы көшелерде де 3 реттен өткен болатынбыз. Түн мезгілінен бастап 3 реттен өткенбіз. Тазалаймыз, 1-2 сағаттан кейін қайта жолды жауып салады. Бірақ тазалау жұмыстары, яғни әрілде жүріп жатыр. Жалпы қалада 600 көше мен 5 елді мекен бар. Қаланың ішінде жағдай осындай болса, етектегі жұрттың қандай халде қалғанын айтпай ақ та қоюға болады. Қазақавтожол және жеке кәсіпорындардың техникалары мен жұмысшылары облыстық, республикалық маңыздағы тас жолдарды тазартып жатыр. Алыс жолға шыққандардың жолын аршып беруге де 100-ден аса техника жұмылдырылған. Кеше 4 республикалық және 4 облыстық маңызға ие тас жолдар жабылған болатын. Қазіргі кезде кеште түнгі боран кезінде Ақтау қаласынан келе жатқан бір газель жүргізушімен құтқарылды. Және де қазіргі кезде Хромтау қаласында біздің құтқарушылар бір ауылды мекенге барып, жаңағы жүктілікті әйелді оны құтқаруға алып келе жатыр. Және де айта кететін жаңағы кісі жаңағы босанып қыз бала туды. Жоқ, жолда емес, үйінде жаңағы аудандық ауруханадан біздің құтқарушылар жаңағы больница врачтарды алып барып, сол үйде тудырып, қазір ол артқа жаңағы аудандық ауруханаға келе жатыр, жағдайы бәрі жақсы. Бүгін тазартылған трассаларда көлік қозғалысына рұқсат берілген. Қаладан Шұбар, Қандағаш және Хромтауға дейінгі жолдар ашылды. Синоптиктер бүгінгідей ауа райы келесі аптаның басында қайталанады деп отыр. Ал алдағы уақытта, яғни ертең 19 ақпанда бізде жауын шашынсыз ауа райы күтіледі, ауа температурасының төмендеуі байқалады. Және алдағы 22-23 ақпанда облыс бойынша қарқынды қардың жаууы, желдің ұйтқуы күтіледі. Сәйкесінше жаяу бұрқасын, яғни боран облыстың басым бөлігінде байқалады деп күтілуде. Айта кетейік, синоптиктер бір тәулікте 6 мм-ге дейін түскен қарды норма деп есептейді. Ал кешелі бері қалаға 11 мм қар жауған. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті дерегінше жерді жапқан қардың қалыңдығы 37-40 см. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, тәулік.